Все, баршаңызға сәлем. Так, бүгінгі біздің айтимебинарда қонақта Сәкен Кенжеғұлов, Google қызметкері. Ары қарай өзіңізді таныстыра беріңіз. Тағы да сәлем. Есімім Сәкен. 2018 жылдан бері Google-да жұмыс істеймін. Қысқа да нұсқа өзім туралы айтып кететін болсам, Астанада өскен. Қазақ түрік лицейін бітіріп 2012 жылы, одан кейін оңтүстік Кореяға университетіне түсіп, сол жақта компьютер сайенс инжиниринг саласын бітірдім. Университетті бітіргеннен кейін сол жылы Google-ға жаңа түлек, университетті бітірген түлек ретінде джуниор позициясына Google-да жұмыс істей бастадым. Былтыр осы бір жарым жыл болды, Америкаға көшіп келдік біз. Жұмыс бабымен болды көш, содан бері қазір енді Америкадамыз. Енді бүгінгі вебинарды қысқа да нұсқа жаңағы алгоритм және деректер құрылымы жайлы айтып кетуге тырысам. Кішкене де болса бір кіріспе жасап осылай қатты тереңге бармай қалай алгоритм мен деректер қалай қолданылады, не үшін керек, қай жерде есеп шығарып практика жасаса болады деген сияқты материалдармен бөлісуге тырысам. Біріншіден сұрақ, ең басты сұрақ, бұның бәрі неге қажет, кімге қажет, не істейді бұл заттармен, бұл жаңағы информациямен адамдар. Сондай сұрақта, осы сұраққа жауап берерден бұрын мен бір сұрағым бар еді сіздерге. Жай ойлап көрсек, мысалға кір жудыңызда, мысалы 20 шақты нәске шықты да кір жуып, оларды реттеу керек. Сонда сіздер оны қалай реттейсіздер жұп-жұппен? Мысалы, әр адам мүмкін өзінің бір несі бар сияқты да, осын жасайтын бір методтар. Мысалы, оңай методтардың бірі, әр мысалы бір-бір нәске табылған нәскеді реттеп қойып, екінші жұбы табылғаннан кейін бірге жинап салып қою да. Сол өзі мысалы бір кішкентай алгоритм деп атасақ болады. Күнделікті қолданады. Сол үшін осындай мысалы методикалар нелер арқылы алгоритм мен деректер құрылымы жасалады. Осы жаңа оптимально жасау үшін кейбір нәрселерді тиімді жасау үшін алгоритм мен деректер құрылымы қолдану керек. Көбінесе ол қазір программистерге арналған зат болғаннан кейін программистер қолданады онымен. Біздің мысалы күнделікті қолданып жатқан телефон болсын, компьютер болсын, телевизор болсын, бәрінде де осындай тиімді методикаларға келіп күнделікті жаңа мәселелерді шешуге тырысады осы алгоритм мен деректер құрылымы арқылы. Ол мысалы Google-да қаншама интернет сайттан қарап сіздерге бір нақты жауап беруге тырысады. Оның бәрі осы алгоритм деректер құрылымынан бастап жасалады. Осыған ұқсас мысалы практика жасап немесе есептер шешу үшін көптеген сайттар бар, бірақ осындай сұрақтарды даже информатика олимпиадасынан бастап шешуге болады. Ол мектептен басталады, қалалық немесе республика олимпиадаға дейін, ол бәрі осындай есептерді шешу арқылы болады олимпиаданың өзі. Осы алгоритм деректер құрылымын оқып жаңағы есептерде оны қалай қолданылатынын көрсету керек. Жаңағы
сол есепті шеше білетін алгоритм мен деректерді қолдану керек. Университетте де ACM, ICPC деген бар, ол ұқсас жарыс жаңа информатика олимпиадасына. Сол жерде де осылай есептер шешіп, кім бірінші шешкен адам көп және бірінші шешкен адамдар бірінші орындарды ала алады. Кейін онлайн контесттер де бар, мысалы, көбінесе осы кодинг контесттер немесе жарыстарды спортивное программирование дейді. Ол кейде жаңағы интервьюға дайындық ретінде тоже қолданылатын сайттар. Сол жерде өзінің қандай білімін бар, қай жерде бірнәрсе үйрену керек деген жағдайларда кіріп қарауға болады. И әрине алгоритм директор құрылымы мен айтқандай IT саласында қолданылады. Жаңа күнделікті біздің кездесетін мәселелерді шешуге тырысады. Сұрақтарыңыз болса сұрай беріңіздер. Бөліп жауап беруге дайынмын. Сол, былай айтқанда алгоритм деген не? Сол, мысалы айтқандай жаңағы шұлықтарды, нәскейлерді реттеу. Біз қойды бір алгоритм жасадық жаңағы. Ол, былай айтқанда, берілген, мысалы, тапсырманы шешетін ережелер жиынтығы. Нелер болады, мысалы? Кейбір тамақ дайындағанда өзін бір рецепті болады, мәзірі болады. Осыдан кейін осын саласын, осыдан кейін былай саласын, осын шама қайнатасын деген сияқты. Алгоритм сол нәрсе. Бірақ жаңағы компьютердағы немесе телефон елерде кездесетін жағдайларды шешу үшін арналған осы бір ережелерін жиынтығы десек болады. Осыдан кейін осын жасайсын, осыдан кейін осын жасайсын. Бірақ ол осын бүкіл ереже жаңағы қолданылатын девайсқа жазылады. Адамға емес, жаңағы компьютерге, телефонға жазылатын ережелер. Осы ережелерді қарап, жаңағы телефон кейбір заттар жасайды, видео көрсетеді, немесе біреуге қоңырау шалады деген сияқты. Осы бәрі жазылған алгоритм арқылы жасалады. Алгоритм былай қарасақ көптеген түрлері болады. Осы жерде бір ең басты 6 түрін қарап өтеміз. Олар бірінші рекурсивті алгоритм, мында алғашқы жазылып тұр интернетте. Көбінесе осы түрде кездесесіз. Менің аудармаларым, қалай айтсам, әдеби аударма емес, өзім аударуға тырыстым сол үшін. Кейбір жерлерде қателіктер болса, айып етпеңіздер. Сол үшін осы жерден ағылшыншада несін қойып қойдым терминдерін. Сол бірінші рекурсивті алгоритм, одан кейін бөліп жеңу дейді. Орысша айтады ғой, разделяем властвуй деген сияқты. Солай аталатын алгоритмдар бар. Сосын динамикалық программалау алгоритмдары бар. Гриди алгоритм дейді, ол қалай айтсам, аш көз деген сияқты. Прямой перевод жасағанда осылай болатын алгоритм. Брут форс, ол санасыз, орысша айтқанда в лоб жасалатын алгоритм. И бэктрекинг деген жаңағы кері болмай жаңағы шешімге келе алмай қалатын жағдайда шегініп тұратын алгоритмді. Рекурсивтыққа кішкене тереңірек үңілсек, ол бір нәрсені қайта-қайта жасау. Жаңағы бір шешімге келу үшін, мысалы, бір тапсырманы шешу үшін біз мүмкін бір жаңағы жасайтын нәрселерді қайталау керекпіз. Мысалы, бізде матрешка бар деп ойлайық. И бізге санау керек. Матрешка сан. Матрешка санын санау үшін біз бірінші ең сыртында тұрған матрешканы ашамыз, ішіндегі матрешканы шығарамыз, иә? Сосын соны санға қосып, общий жаңағы сума бар дейік, соған қосып келесі матрешканы ашу үшін оны тоже ашып, ішінен шығару керекпіз. Сөйтіп әр біздің жасаған қадамымыз, былай қарасаңыз, бірдей жасалған нәрсе де.
матрешканы ашып қою және оны қосу да сан. Сөйтіп түбіне жеткене дейін, ең соңғы матрешкаға жеткенге дейін бір осы нелерді осы бір нені қайталай береміз алгоритмді. Сол үшін осы алгоритм бір рекурсивті аталады. Өйткені ол жаңағы өз-өзін шақырады жаңағы кодта. И сол код әр қадамда бір нәрсені жасайды. Бірақ ең соңында осы бір-бір деп сумалар қосылып, біз қанша матрешка бар екенін тауып аламыз. Қысқаша айтқанда, рекурсивті алгоритм осылай жұмыс істейді. Кейін бөліп жеңу алгоритм деді жаңағы разделяй и властвуй деген. Ол мысалы үлкен бір есепті кішкентай бөліктерге бөліп шешу үшін шешетін алгоритм. Ең басында мысалы бізде осындай сандар бар дейді. Осы сандарды реттеу үшін бастан бастап реттеу кішкене қиындауы мүмкін. Ең кішкентай сан бірінші келу үшін біз бүкіл нені қарап, соның ішіне ең кішкентай тауып, ең басына қою керекпіз. Кейін екінші кішкентай табу керекпіз деген сияқты. Егер жаңа былай жай шешетін болсақ. Егер жаңа осы бөліп шең алгоритм арқылы шешетін болсақ, біз осы сандарды бөліп-бөліп, соңында бір-бір сан қылып, кейін әр санды бір-біріне бір-бірлеп салыстырып, реттесек болады. Мысалы, 38 мен 27 кішкентай қайсы? Оның кішірегі 27, иә? Бірінші 27-ні қоямыз, сонан кейін 38-ді қоямыз. Солай әр неге жұпқа жасап болғаннан кейін осы екі мысалы сандарды реттеу оңай болады. Ол екі жаңағы осы жұптардың ең кішкентайын табу, жаңағы ең бірінші сандардың бірі болады. Сол 3 пен 27-ні салыстырамыз. Ол 3 одан кішірек, 3-ті қоямыз. Одан кейін 27 мен 43 салыстырамыз. 27 кішірек, 27-ні қоямыз. Одан кейін 38 мен 43 салыстырамыз, солай. Соңында осындай екі массив дейді бұны программированияда. Осы екеуін салыстырып, осында оңай реттеуге болады. Мысалы, 3-9 салыстырасың, одан кейін 27 мен 9 салыстырасың. Былай қарасаңыз, біздің жаңағы басында тұрған қиын мәселе осылай соңына келіп оңай шешіліп қалды. Сол үшін бұны бөліп жеңу алгоритм деп аталады. Үлкен есепті, үлкен тапсырманы кішкентай неге бөліп, бөліктерге оны оңайлатып шешу. Қысқаша айтқанда. Сосын динамикалық программалар бар, динамик программинг дейді ағылшынша. Ол алдында жасап жатқан алдында кішірек тоже үлкен проблеманы кішірек нелерге проблемаларға бөліп и сол проблемаларын шыққан результатты осы үлкенірек проблемаға қолдану. Мысалы, бұл жерде не берілген матрица дейді. Осы ұяшықтан ең басында сол жақта үстіңгі ұяшықтан ең төменгі ұяшыққа дейін бару үшін қанша жол бар осы барында сұрақ. Оны табу үшін әрине егер санасыз жай табатын болсақ, біз бір-бірлеп бүкіл нені қарап шықсақ болады. Яғни былай баруға болады деп. Сосын былай баруға болады деген сияқты. Мында не бар еді? Так. Сөйтіп бір-бірлеп қарап и 1716 рет қарап шықсақ болатын еді. Осыншы бүкіл жолды бір-бірден. Бірақ динамикалық программированияда кішкене басқаша. Ең бірінші осы яшықтан осы яшыққа дейін қанша не бар? Қанша жолмен келе алатынымыз табамыз. Ол бір жолмен ғана келе аламыз да. Егер тек қана оңға немесе тек қана төменге жүретін болсақ. Осы яшыққа тоже тек қана осы солдағы яшықтан ғана келе аламыз. Сол үшін тоже бір рет қана келе аламыз деген сияқты. Мысалы, осы яшыққа келу үшін үстінен ғана келе аламыз. Тоже бір жолмен ғана келе аламыз. Бірақ осы яшыққа енді қарасақ, осы яшықтан немесе осы яшықтан келе аламыз. И осы екі яшықтың суммасын алғанда осы яшыққа келетін бүкіл жолды тауып аламыз. И сөйтіп қара бір-бір деп әр яшықты сөйтіп қарап шыққанда сөйтіп
әр яшқа қанша жолмен келетінімізді таба аламыз. Мысалы, осы яшқа үстінен келе аламыз. Ол. А бұл яшқа біз тек қана бір жолмен сол жақ яшықтан келе аламыз деген сияқты. Сол үшін осы бір қосылады. Және сол жақтағы яшықта жаңа таптық қой екі жолмен келе алатынбыз. Сол екіні қосамыз. Сонда соңында бізде осы яшыққа біз үш жолмен келе алады екенбіз. Сөйтіп алдында шыққан результатты осы жаңа кейінгі келетін мысалы сұрақтарды шешу үшін қолданылады. Осының бәрі динамикалық программирование деп аталады. Сөйтіп келе мысалы бүкілін қосқанда біз осы яшыққа дейін 1716 жолмен келе алады екенбіз. Мысалы үсті жақтан 792 жол бар екен осы жолға осы яшыққа келетін. Мынау сол жақтағы яшыққа келетін 924 жол бар екен. Осында осыған ұқсас көптеген сұрақтар бар. Динамикалық программирование осыны шешеді. Динамикалық программирование шешімі көбінесе формула болып келеді. Оны кейін қарасаңыздар болады өздеріңіз. Сосын аш көз алгоритм дейді. Мен білмеймін дұрыс па, дұрыс емес па. Бірақ ағылшын айтқанда бұл greedy дейді. Орысша айтқанда жадный алгоритм. Жадный деген мысалы әр уақытта өзінің мысалы ең тиімді несін жолын табу деген немесе тиімді нәрсені алу деген сияқты сол үшін жадный дейді да. Мысалы біз осы мекемеден мынау басқа мекемеге дейін жету керекпіз. Мынау стандарт осы жерде жазылған жол деп қаншалықты ұзақ екенін көрсетіп тұр жол. Мысалы осы жерден осы жерге дейін 10 минутта жетеміз деген сияқты. Біздің мақсатымыз осы бастапқы орнымыздан біздің осы жеткіміз келген орынға дейін тезірек жету. Сол үшін әр мекемеге жеткенде біз осы жадный ашкөз алгоритмді қолданатын болсақ келесі мекемеге ең тез қай жерге жетеміз соны қараймыз. Мына жерге қарасақ 15 минутта жетеміз, мына жерге қарасақ 25 минутта жетеміз, бірақ осы мекемеге 10 минутта жетеміз. Осы ашкөз алгоритм болған үшін біз бір осы жаққа барамыз. Ең тез жететін мекеме осы. Осы жақтан енді ары қарай келесі жерлерге тез жететін жолдар қайсы? Жаңағы осы біздің соңғы нүктеге 20 минут алады дейік. Бірақ басқа жерге барсақ 2 минут қана алады екен. Сол үшін ашкөз алгоритм болған үшін біз осы жолды таңдаймыз. И осыған 2 минутта жететін боламыз. Сөйтіп соңында уже осы 7 минут болатын жол тауып біз өзіміздің немізге жетеміз. Бұл жағдайда біз ең қысқа жолмен келіп қалдық та. Бірақ ашкөз алгоритм көптеген жағдайларда дұрыс жұмыс істемейді, өйткені осылай жадны болған арқашанда жұмыс істемейді. Мысалы бұл 7 емес 70 болса біз ең ұзақ жолға түсіп қалатын едік. Сол үшін жағдайға байланысты осы жадный алгоритмді дұрыс қолдана білу керек. Қай кезде жұмыс істейді, қай кезде жұмыс істемейді деген сияқты. Егер біз тек қана бір жолды ғана емес, бірнеше жолды қарастыратын болсақ әр уақытта, онда мүмкін біз ең оптимальный жол табатын едік. Ол Dijkstra алгоритмі деген деп аталады. Кейін өздеріңіз қарап көрсеңіздер болады. Осыдан кейін санасыз алгоритм деп аудардым мен бұны. Бұл решение в лоб дейді орысша, немесе ағылшынша брут форс дейді. Бұл алгоритм жаңағы бүкіл болатын жағдайды қарап шығу. Мұнда ойланбайсың, мысалы осылай жасаған дұрыс шығар деп жоқ. Осы алгоритм жағдай қайтсам мақсаты бүкіл болатын кейстарды қарап шығу и сол кейстардан жауапты табу. Мысалы бізде айтайық шахматтың несі беріледі и сол шахматтың алаңында бізге жаңағы қанша мысалы 4-ке 4 болса біз берілген тақташа соған 4 не ферзь қой. 4 ферзьті қойып шығуда, чтобы олар бір-бірін тимеу керек. Егер білетін болсаңыздар, ферзь
қалай айтсам, оңға солға үстіге астыға жүре береді және диагоналды жолдармен жүре береді. Сол үшін мысалы осылай қойсақ, осы шеттегі де қойсақ, біздің жаңағы төрт ферзь бір бірін мысалы тиіп тұр да, бір бірін жеп қоя алады. Ол сол үшін болмайды. И сөйтіп осы алгоритм бүкіл осы вариацияны қарап шығады. Мысалы бірінші осы жерге қояйық, осы жерге екіншісін қоямыз, үшіншісін осы жерге қоямыз, төртіншісін осы жерге қоямыз деп қарайды. Соңында бұл болмайды екен, сосын қайтып барады да төртінші ферзьді кішкене төменірек қояды, тоже болмайды екен. Сөйтіп бүкіл осы вариацияларды қарап шығады, соңында мүмкін бір істеп қалатын неге келеді, мысалы осындай жауапқа, немесе осындай, и сол жауапты қайтарып береді. Бірақ оны қарасаңыз, ол типа осы берілген төрттің төртінші дәрежесінде несі бар да, вариациялар бұл. Соның бәрін қарап шығады. Ол өте көп. Мысалы 64-ке 64 болса біздің тақтайшамыз, ол өте үлкен санға тең болады. Сол үшін бұл өте тиімді емес, бірақ кейбір сұрақтар біздің шешетін жаңағы мәселелер тек қана осындай жолмен ғана шешіледі. Өйткені бұдан тиімді алгоритм жоқ оларды шешу үшін пока. Егер ол осы бұдан тиімді алгоритм ойлап тапса бір адам, ол скорее всего көптеген жаңағы марапаттар жеңіп шығатын болады. Өйткені ешкім шешпеген сұрақты шешкен адам болады. Сол үшін осындай санасыз алгоритмда бар біздің салада. Енді соңғы айтатын кері алгоритмі, бэктрекинг дейді. Жаңағы сұрақ дейді, бізге шахматный неде тақтайшада нелерді, ферзьтарды дұрыстап орналастыру дейді. Бұл кезде бұл кішкене неге қарағанда, алдындағы алгоритмге қарағанда более айтсам тиімдірек, өйткені әр қойған неге тексереді, әр қойған яшық тексереді, осы жерге ферзьті қоюға бола ма болмай ма деген сияқты. Сол үшін мысалы бірінші ферзьті басына қойсақ, екінші ферзьті енді келесі неге қою керек, рядқа. И сол мысалы қатарда қай мысалы яшықтарға қоюға болады, мынаған болмайды қойға, осы жерге болмайды қойға, өйткені мынау бәрін тиіп тұр, осы жерге болады қойға. Жақсы, осы жерге қойдық. Бірақ келесі қадамда үшінші қатарға ешқандай ферзь қойылмайды, өйткені бұл бәріне тиіп тұр. Сол үшін бұл кішкене қайтан артқа кері шегінеді. Бұл айтады, осы жағдайда біздің алдыңғы қойған ферзьті жылжыту керек деген сияқты. Сол үшін кері шегініп жаңағы осы яшықтан одан төменгі яшыққа біз ферзімізді жылжытамыз, сосын қараймыз келесі яшықтарды. Сөйтіп сөйтіп келе осы жерге мысалы қоюға болады екен, бірақ соңында біз төртінші яшыққа қоя алмайды екенбіз, қайта артқа жөнелеміз. Мынау жерде мысалы осы үшінші ферзьті осы екі яшыққа қоюымыз керек, бірақ болмайды екен, одан қайтадан артқа жылжимыз. Мынау уже осыдан ары қарай төмен түсе алмаймыз, сосын қайта ең басқы басындағы ферзьге келіп қоямыз деген сияқты. Сөйтіп бірнеше қадам алға жасадық, болмады, енді артқа қадамдар жасап ең басындағы бірінші ферзьге келдік. И басындағы ферзьті кішкене төмен жылжытып енді басқа ферзьтарды қоя бастадық, соңында біз істейтін бір жауапқа келдік. Осылай қойса ферзьтарды олар бір бірімен тиіспейді екен деген сияқты. Сол үшін осы кері шегініс алгоритмі осындай есептерді шешуге қолданады. Ол жаңағы алдындағы алгоритмге қарағанда өте тиімдірек. Және әр уақытта мысалы егер біз жауап тексере алатын болсақ, осындай мысалы санасыз алгоритмге қарағанда осындай алгоритм қолданған дұрыс. Сұрақтарыңыз болса. Жақсы, сұрақтар жоқ сияқты. Енді келесі біздің тақырып ол деректер құрылымы. Ол не үшін келеді? Ол көбінесе мысалы көптеген информацияны
компьютерді қалай сақтайсың? Оны сақтағанда қалай тиімді болады мысалы? Қалай дұрыстап реттесе болады ол мысалы деректерді? Мұнда деректер деген информация мысалы. Жай сандар болуы мүмкін. Немесе жаңағы адамдардың контактілері болуы мүмкін деген сияқты. Сол әр жағдайға байланысты, әр қолданылатын мақсатқа байланысты деректер түрін әр түрде қайтсам, сақтап арнайы деректер құрылымын жасайды компьютерде. И сол мақсаттардың бірі жаңағы үлкен көлем мысалы көп деген мысалы миллиондаған адамдардың несі сақтау үшін телефон сақтау үшін және сол миллиондаған адамдардан тезірек мысалы бір адамның информациясын алып шығу үшін қалай сақтау керек соны оңайлату үшін жасалатын нәрсе деректер құрылымы ол әр деректі әр информацияны бір ыңғайлы түрде сақтауға көмектеседі соңында мысалы егер деректер дұрыс сақталса кейін оны іздеп табуға алып шығуға оңай болады сол сияқты мақсаттармен жасалатын нәрсе осы деректер құрылымында көптеген түрлері болады мұнда да ағылшынша жазылған бірақ бұл ең көп қолданатын алты деректер түрлері basic деген оңай түрде көрсетілген Рейс дегенмен бастасақ орысша айтқанда массив бұл неге қарасақ болады үлкен шкаф деп айтсақ болады мысалы әр мысалы ұяшықтың өзінің номері бар осыған мысалы сандар сақтаса болады жаңағы кейін реттеуге оңай болу үшін немесе жағдайға байланысты мысалы кітаптардың аттарын сақтаса болады кейін реттеп қойсаңыз мысалы полкаға кітаптарды қойғанда осы массив сияқты олар келістіруге болады и біздің мысалы компьютерде де жаңағы біздің қойған информацияны осы түрде сақтауға болады мысалы мынау нөлден басталатын болса индексация нөл индексінде тұрған дерек ол төрт сан екен біздің егер үш десек үште ноль бір екі үш үште үш сан тұр екен сөйтіп жай индексация арқылы біздің керек мысалы информацияны оңай ала аламыз бізде массив болса кейін келетін хештейбл дейді мысалы біз контактілерді іздегенде ол қалай іздейді иә контактілер біздің аттарымызды мысалы индекс сияқты сақтай алмаймыз да мысалы массивте сол үшін хештейбл деген нәрсе бар ол біздің мысалы атымызды қойғанда телефон осы атты жаңағы осы хеш неден іздейді таблицадан біздің мысалы марта деген бір адам болсын мысалы сәкен деген адам оның контактілерін іздеу үшін осы индекстің орнына жаңағы менің атым есімін қояды таблицаға ол таблицадан жаңағы менің деректерім шығады мысалы сәкен software developer екен деген сияқты ол мысалы жаңағы индексация жасалмайтын нәрселерге қолданылатын зат жаңағы бір адамға байланысты деректерді тезірек алып шығу үшін мысалы осы хештейбл болмаса бізге керек адамды бүкіл жаңағы неден контактілерден қарап іздеп әр адамды бір бірден қарап сосын ғана табатын еді мысалы ол өте көп жұмыс а осы хештейбл арқылы ол жаңағы атымызды неге қойып функцияға осы сол адамның несін тезірек табады оның көптеген жолдары бар алгоритмдер былай қарасақ енді кейінгі
деректер құрылымы ол stack деп аталады, және queue ол жаңағы stack деген көбінесе stack деп қолданады, queue деген ол очередь, тізім. Әр қайсына бір білеп келсек, stack деген не сияқты? Соңғы қойылған бірінші алынады. Мысалы, осы суретте тәрелкелерді көрдіңіз бе? Тәрелкелерді біріншісіне бірін қойғаннан кейін ең бірінші алынатын тарелка, мысалы, алатын тарелкаларыңыз ол ең үстіндегі тарелка, да? Стек сондай жағдайда жұмыс істейді. Мысалы, бір нелерді осы тарелкаларды жинақ қойдық дейміз. И тарелкаларды қайтадан алу үшін үстінен бастап алу керек. Осы деректер құрылымы былай қарасаңыз несі пайдасы жоқ сияқты көрінеді, бірақ осы арқылы көп деген нелерді есептерді шешуге болады. Мысалы, нені жаңағы ең басында айтып кеткен мысалы шұлықтардың әскерлерді реттеу мәселесі, иә, бәрін былай үсті-үстіне реттеп қойсаңыз болады, бірақ ұқсас келгенде жаңағы үстінен әскер жоқ, на самом деле болмайды екен. Мысалы, нелерді скобкалар берді деп атайық, да? Скобка деген жаңағы ашып жабылатын не символ. Осы типа дұрыс жасалған ба жасалмаған ба соны табу керек. Соны бір-бірлеп мысалы ашылатын скобка болса, оны жаңағы стекке қойып, сосын жабылатын нені көргенде жаңағы скобканы, сол бір ашылатын скобканы неден алып тастау, жаңағы стекке алып тастау. Алып тастаймыз. И сөйтіп соңына келгенде, егер біздің неде, біздің стекте егер скобка қалмаса, значит біздің жаңағы жасалған скобкаларымыз дұрыс деген сияқты есептер шешеді. Дәл қазір басқа көп нәрсе келіп жатқан жоқ есімен, бірақ көп нәрсе осылай шешеді. Мысалы, стек рекурсия алгоритмінде де мысалы стек арқылы шешуге болады. Алдындағы болған мысалы деректерді сақтап қойып, жаңа деректерге жаңа қайтадан сол алдында қолданған функцияны өткізу деген сияқты. Кейін келетін ол мысалы queue, ол жай тізім, бірінші келген бірінші кетеді деген сияқты. Ол жай очередь кезек болып қайтадан. Аха. Кезек, иә. Кезек. Так, сол кезекте мысалы не үшін қажет бұл? Кейбір нәрселерді біз кезекке қойып жасау керекпіз. Мысалы, бір есепте көптен кейстар болуы мүмкін, иә. Мысалы, бір жолмен келетін бір не, мысалы, бір яшыққа дейді, бір жерге, бір точкаға бірнеше жолмен келуге болады дейді, да? Сол үшін біз сол әр жол тексеру үшін сол әр жолдарды кезекке қойып, сол әр жолды бір-бірден тексереміз. Осы жолдан осы жолға дейін жетуге бола ма деген сияқты. Жоқ болмаса, келесі де уже оны өткізіп, келесі нені кейсті көреміз. Сөйтіп қарағанда, әр кейсті қарап шығып, соңында біз біздің жаңағы соңғы жететін жерге ең тиімді жолды таба аламыз деген сияқты. Бұл да, қалай айтсам, өте қалай айтсам, в лоб сияқты көрінеді, бірақ компьютер именно программированияда көп жағдайларда өз мысалы тиімді болып шығады. Сосын граф деген бар. Ол жаңағы мысалы көрсеткен қалаларды дейік, да? Қалаларды абстрактна қалай компьютерде көрсетсе болады деген сияқты. Жолдарды мысалы бір жер, бір көшеден басқа, бір перекрестіктен басқа перекрестікке қалай мысалы граф ретінде көрсетсе болады, компьютерға түсінікті ретінде, тиімді ретінде қалай сақтаса болады деген сияқты жағдайларда графты қолданамыз. Ол мысалы мынау әр дөңгелек бір қала болсын,
осы қалада мысалы осы қалаға дейін жетуге болады деген сияқты, осы қаладан осы қалаға дейін жетуге болады деген сияқты нелер көрсетіп, егер мынандай несі болмаса, стрелкасы, ол тек қана бір жаққа ғана баратын жол деп саналады графта. Егер стрелка болмаса, екі жаққа да бара алады. Мысалы мына жерде стрелка осы жаққа ғана болу үшін осы қаладан тек қана осы қалаға ғана бара аласыз, бірақ осы қаладан осы қалаға бара алмайсыз деген сияқты жағдай. Осы жаңағы мысалы өте қиын болатын, компьютерға енгізуге қиын болатын мысалы деректерді графпен оңайлатып енгізуге болады. Сонда ең соңында біз мысалы есепті шешкенде біз бізге сол мысалы қысқа жол есебін шешу керек болса, осы граф арқылы оңайырақ шешуге болады. Сосын три деген бар, ол ағаш деген сияқты, дерево дейді орысша. Ол шын ағаш емес енді, бірақ соған ұқсас қылып жасалған концепт. Ол неден басталады? Ең түбір дей ма, корень, и содан бастап басқа нелерге, басқа точкаларға, нүктелерге қалай мысалы жететін бір жол ғана болса, оны ағаш дейді. Ол графқа ұқсас, бірақ графта цикл болуы мүмкін да, осылай айналып жүретін. Ағашта ондай цикл болмайды. Ағаш кәдімгідей түбір, мысалы тамыр сияқты болады, осы жерден бастап мысалы төменге мысалы жоқ, осы түбір болса, осы өсіп мысалы бұтақтар и мынау ең соңында болатын нүктелер жапырақтар деп аталады. Орысша айтқанда, ағылшынша айтқанда leaf дейді. Сол осы ағаштар кейбір деректерді реттеу үшін өте жақсы. Мысалға реттелмеген сандарды дұрыс реттеп қойып, керек немесе ең жақын санды тезірек табу үшін осы ағаштар қолданылады. Мысалы бір жағдайда осы нүктеге бірінші сан 46 болса, 46-ны қоямыз. Енді келесі сан, бұдан үлкен санды оң жаққа қоямыз, бұдан кішірек санды сол жаққа қоямыз. И осы логикамен төменге қарай ағашты толтырғаннан кейін, мысалы бізге 49-ға жақын сан табу керек деп деген мысалы не келсе, сұрақ келсе, да біз уже бұл жағдайды білеміз. Мысалы бірінші нүктеде 46 болғаннан кейін 49-ға жақынырақ болатын сан оң жақта болады, өйткені 49 46-дан үлкен, сол үшін біз оң жаққа түсеміз. Келесі оң жақтағы сан 50 болғаннан кейін осы 50 қарасақ 49-дан үлкен екен, да сол үшін 50-ден кішірек сан қарау керекпіз, сол үшін біз сол жаққа түсеміз. Сөйтіп 48-ге жетеміз. 48 жаңағы 50 екеуі жаңағы біздің 49 санға ең жақын сандар екен, сол үшін осы екеуін қайтарамыз деген сияқты. Осылай мысалы 3 неде таптық, да 3 қадамда таптық ең жақын сандарды. Бірақ егер бұл тек қана жай массив ретінде келсе, біз әр санды бір-бірлеп қарап шығатын едік. Ол кезде мысалы осы 5 санын әрбірін бір-бірлеп қарап шығу керек еді бізге. Сол осындай жерде тиімдірек қарау үшін осындай ағаштар құрастырып, жаңағы керек санды біз тезірек табамыз. Кейінгі болатын ол жаңағы linked list дейді, ол бір-біріне байланған ұяшықтар деп санасақ та болады. Әр ұяшық басқа бір ұяшыққа көрсетіп тұрады бұл жағдайда. Бұл мысалы тамақ дайындағанда рецептте нелер болады дейік, да бірінші осыны жасау керек, кейін осыны жасау керек деген сияқты. Сондай бір процесті көрсету үшін, немесе бір зат басқа затқа осылай байланысты, сосын осы зат кейінгі затқа осылай байланысты деп көрсету үшін осы linked list қолданылады. Көріп тұрғаныңыздай, ол массив сияқты прям бірінен бірі келу міндетті емес.
ол мысалы жаңағы үлкен бір таблица болсын, таблицада осылай бір біріне жалғана береді. Linked list сол үшін жаңағы өзінің деректі сақтаған қоса келесі деректің несінде адресінде сақтап тұрады. Жаңағы указатель дейді орысша, ағылшынша pointer дейді. Сол келесі осыдан кейін келетін нені көрсету үшін жаңағы указатель қойып тұрады келесінеге. Мысалы не бар дейді. Marvel кинолары шығып жатыр ғой қазір көп. Сол көптеген кинолардың ішінде осы Marvel киноларының тізімін шығару үшін осы linked list-қа қойып шығарып қойса болады мысалы. Мынау басқа көптеген кинолар дейік, бірақ мынаның арасында мысалы Marvel кинолары и он ретпен көрінгесін осы linked list-пен мысалы бір-біріне келістіріп қоюға болады. Мысалы бірінші, скажем, ең бірінші мысалы Железный человек шықты, Iron Man кейін екінші шыққан Hulk, сосын Капитан Америка вроде солай. Сөйтіп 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 келіп осы соңғы шыққан мысалы Доктор Стрэнджға дейін мысалы келтіріп қоюға болады. Или осыдан бір мысалы реттелген жаңағы фильм жаңа киноның шыққан несімен тізілген бір список шығаруға болады. Егер кішкене тереңірек қарасақ деректер құрылымы осылай бөлсек болады. Примитивно дейді. Примитив ол же жаңағы әр деректің мысалы түрлер. Интегер болуы мүмкін, ол же сан болса. Char или character дейді, ол же бір символ болса. Boolean дейді, егер ол жаңағы логикалық неге жауап беретін болса. Мысалы дұрыс, дұрыс емес деген сияқты. True, false. Float деген ол жаңағы қайтсам точкасы бар сандар мысалы 1,5 деген сияқты. И Айып. иә Жүр, айтарым, бөлшек сан. аха бөлшек сан иә. И pointer деген бар, жаңағы указатель айтқан, ол басқа дерекке көрсетіп тұратын қайтсам информация. Бірақ примитивный емес, кішкене күрделі болатын дерек түрлері ол да линеялық немесе линеялық емес болып саналады. Мысалы жаңағы ағаш, граф дегендер солдан оңға дейін сана қарап шыға алмайтын деректер ғой, түсінсеңіздер. Сол үшін олар нелинейный, нонлайнер деп аталады. Мысалы линейный деректер ол жаңағы массив, бір мысалы не сияқты ретке тізіліп тұратын немесе linked list queue болады. Өйткені олар кәдімгі тізім ретінде келеді әрқайсысы, солдан оңға қарай алатын. Linked list stack queue динамикалық болып келеді, өйткені оның ішіндегі жаңағы linked list указателі, stack ішіндегі заттар, очередь әр уақытта өзгеріп тұрады. Оны мысалы тізімге келсек, кезекке келсек queue әр уақытта жаңағы бірінші тұрған нәрсені шығарып соңына басқа нәрсе қосуға болады. Сөйтіп ол өзгеріп тұрады жаңағы біздің есептер шешіп жатқанда. Сол үшін бұл динамикалық деп аталады. Енді бір жұмыстағы кейсті көрсетейін. Мысалы жаңағы кинолар бар дедік. Осы киноларды мысалы әр уақытта мысалы 2 сағат сайын сол киноларын жаңағы болатын тізімі өзгеріп тұрады. И біздің осы жердегі мақсат бұрын болмаған жаңа киноларды табу, жаңағы жаңа деректердің арасынан. Оны қалай тапса болады деген сияқты сұрақ. Мысалы осы жағдайда Top Gun деген кино қосылды да. Бұрынғы неге қарағанда. Бізде ескі деректерді қарасақ, жаңағы Avengers, Batman, Avengers, Sonic деген үш кино ғана болғанда, бірақ әртүрлі кинотеатрда және әртүрлі уақыттарда болған екен. Бірақ жаңа деректерде бір Batman орнына Top Gun көрсетіле бастады, бір Avengers киносының орнына
тұр, Топкан киносы көріне басады. Осы мысалы берілген екі деректер арасында осы жаңа қосылған киноны қалай тиімді жолда табуға болады деген сұрақ. Осы кезде біз жаңағы біріншіден осы деректерді бірінші қалай сақтау керек екен табу керекпіз, жаңа дерек, ең тиімді болатын деректер құрылымын іздеу керекпіз. Екінші, осы тиімді сақтаған деректерді енді бір-бірімен қалай салыстырса дұрыс болады деген сияқты жағдай болады. Ол үшін тиімді салыстыру үшін біз жаңа осыған келетін алгоритм табу керекпіз. Осылай мысалы жаңағы алдындағы үйренген алгоритм мен деректер құрылымы арқылы осы сұрақты тиімді рет шешуге болады. Мысалы егер влоб мысалы санасы шешетін болсақ, әр жаңағы ескі деректегі әр киноны жаңа деректегі кинолармен салыстыру да влоб шешетін болсақ, ол өте көп болады. Мысалы ескі деректерде 1000 кино болса, жаңа деректерде тоже 1000 кино тізімі болса, оны бір-біріне салыстыру 1000-ның екінші дәрежесі болады. Ол өте көп операция. Сол үшін бізге одан тиімдірек жолы табу керек. Одан тиімдірек жолы табу үшін жаңағы алгоритм мен деректер құрылымын білу керек. Сонымен қысқаша айтқанда, бұл енді үй жұмыс сияқты қала берсін, өздеріңіз ойланып көрсеңіздер болады, қалай жасаса болатын. Бірақ қысқаша айтқанда, жаңа алгоритм мен деректер құрылымы программированияда ол тілді меңгеру дәрежесі деген сияқты болады. Жай, мысалы, күнделікті қолданатын тілді дейді, мысалы, егер оратор болғыңыз келсе, да, мысалы, ақын болғыңыз келсе деген сияқты. Сіз жаңа тілдің сөз қоры, мысалы, жақсы болу керек адамдарда. Және жаңағы сөздің қалай құралып, қалай бір мағынаға келтіретін жолдарын білу керек адам. Мысалы, қысқа да нұсқа бір ойды жеткізу үшін жақсы бір қалай айтсам, адамға жағатын жағдай оңай түсінетін ретте жеткізу үшін бір ойды тілді жақсы меңгеру мысалы. И сол сияқты алгоритм деректер құрылымын жақсы меңгерсеңіз, мысалы сіздер жазатын шешімді компьютер өте жақсы түсінеді және тиімді шешетін болады. Соған ұқсас мысалы аналогия тапса болады. Сол үшін егер IT саласына баратын болсаңыз, немесе кейін оқушы болып мысалы олимпиада, информатика олимпиадасына қатысатын ойларыңыз болса, осы алгоритм мен деректер құрылымы өте маңызды зат. Ол жаңағы осындай есептерді дұрыс шешуге көмектеседі және тиімді шешуге көмектеседі. Осыны мысалы адам код жаза білу мүмкін, адам компьютерға инструкциялар бере алуы мүмкін код жаза алса. Бірақ оны қалай тиімді қылып беру керек ол мысалы ережелерді. Осыны мысалы осы мақсатқа жету үшін алгоритм деректер құрылымы керек. Енді ол мысалы практика жасап, үйреніп жасайтын платформалар қандай, қай жерден қараса болады. Мен осы жерде қойған нелерім көбінесе ағылшын тілінде. Өкінішке орай қазақ тілінде осындай әзірге орай прям жақсы платформалар жоқ. Бірақ осы неде LeetCode пен HackerRank деген сайттарында біріншіден есептер шеше аласыз, екіншіден осындай әр тақырыпқа арналған есептер беріледі. Мысалы, сол тақырыпты оқып, үйренгеннен кейін осы платформаларға кіріп, сол тақырыпқа байланысты есептер шешеңіздер болады. Мысалы, алгоритм дедік, деректер құрылымы дедік деген сияқты. Мұнда көбінесе даже математикадан да есептер шешуге болады. Ол өзіңізге байланысты. Сол үшін осы
екі платформа қойдым. Оған қосымша Geeks for Geeks деген бар, Coursera бар. Және ең болмай жатса, жай Google-дан іздесеңіздер болады. Дәл қазір ондай ресурстар өте көп. Осы алгоритм дегенді үйренеді. Google-дан іздеп тапсаңыздар оңай. Мысалы, мен бастағанда біз тек қана Акулов деген кітап, мысалы, автор жазылған кітаптарды оқыдық. Интернетте дұрыс болған жоқ. ACMP деген сайт болды. Сол жақта есептер шештік. Есептер шешкен өзінде де біз бірінші флешкаға сақтап сол есепті. Кейін код жазып, сосын мұғалім рұқсат бергенде интернетке кіріп, сосын қана жаңағы тапсыратын енді кітап есептерді қарап. Көп уақыттарда ол есеп дұрыс шешілмеген болатын еді. Сосын қайтып келіп, қайттан түсініп, қай жерде қате шықты деген сияқты. Қайттан шешіп, қайттан барып, мұғалімнен рұқсат сұрап, қайтадан жіберетін едік та тексеріске. Мысалы, 2007-2008 жылдары біз солай есепті шешкенбіз. Бірақ қазір көп нәрсе өзгерді. Әр адамда интернет бар. Әр адам енді жаңағы алгоритм мен деректер құрылымын интернеттен оңай үйрене алады. Және кейін нету үшін дұрыстап түсініп есептер шешу үшін көптеген платформалар ашылды қазір кезде. Сол бүгінге осы. Егер сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайын. Мында IT білім каналында не соңғы постқа қойсаңыздар болады, немесе қолдарыңыз көтеріп сұрасаңыздар болады. Мында уже бар екен. Енді көріп жатырмын, жақсы. PHP, Laravel үйреніп, осы бағытында жұмысқа тұру мүмкіндігі бар. Жұмыста алгоритмдер керек емес. Зейінді өнімді фреймворк болса жаса, құрылған түсіну маңызды алгоритм білгенге қарағанда деген пікір айтылды. Сұрақ бойынша жұмыста фреймворк жұмысқа тұру PHP тіліне басқа тілді қосымша оқу керек пе? Жаңа алгоритмді уақыттарына 2 сағат күнде оқу керек. Жаңағы PHP, Laravel ол тапсыратын компанияға байланысты да керек болуы мүмкін. Мысалы, Facebook қазір Meta уж деп компаниясында мысалы көп нәрсе PHP де жазылған білімше. Бірақ ол интервью собеседованиедан өту үшін алгоритм мен жаңағы деректер құрылымын білу қажет. Өйткені жаңағы сұрайтын сұрақтар осы көрсеткен платформаларда болатын сұрақтарға ұқсас сұрақтар. Олардың мақсаты біріншіден қалай код жазаласыз ба, жазаламайсыз ба, соны тексеру интервьюда. Кейін есептер шеше аласыз ба, шеше алмайсыз ба, соны тексеру. Және үшінші, бұл да өте маңызды нәрсе, ол есептер шешкенде сіз ойыңызды қалай жеткізесіз. Қалай жаңағы интервью алып жатқан адаммен сөйлесіп дискуссия жасайсыз, сол да өте маңызды. Сол осы үш нәрсені тексеріп, олар интервью жасайды сіздермен. Сол үшін алгоритм білу қажет, жаңағы деректер құрылымын білу де қажет. Ол күнделікті мысалы PHP, Laravel мысалы жай керек, алгоритм керек емес жұмыс деп шығуы мүмкін, бірақ кейде кейбір жағдайларда мысалы жаңағы күнделікті мәселелер кездесуі мүмкін. Оны жаңағы тиімді шешу үшін бір база керек, жаңағы осы алгоритм деректер білім. Арт жағында не болып жатқанын түсіну керек. Сол үшін мысалы осы функциядан көрі, осы функция қолданған дұрыс деген сияқты нелерге келу үшін сол осы база керек. Сол үшін ешкімге артық болмайды деп ойлаймын. IT саласында бәрі білу керек деп сенемін. Саран көбек. Сосын.
жаңағы неге ма, сайтқа. Сосын ол жағын білмедім. Мысалы, по вашему мнению, одинаковый ли шанс получить интервью на стажку фанк студенту местного универа Атырау и студенту НСЗУ? Назарбаев немесе СДУ-да оқыған университет, мысалы, студенттерге кішкене не болуы мүмкін, бірақ бұл жерде маңызды ол емес. Студент болсаңыз, өзіңіз бос уақытта көптеген проекттер жасауға тырысыңыз, біріншіден. Екіншіден, сол фанкқа тапсырардан бұрын осы, мысалы, Қазақстандағы көптеген компанияларда жаңа ақысыз болса да бір стажировка жасауға тырысып алыңыз. Өйткені ол жаңағы білім әр университетте де плюс минус бірдей болғаннан кейін осындай жағдайларда жаңағы сіздің тәжірибеңіз өте мысалы көп әсер етеді. Егер уже фанқа тапсырып жатқанда бір тәжірибеңіз болса, бір проекттеріңіз болса, мысалы олар көріп, осы адам осындай проекттер жасапты, осындай несі, қалай айтсам, таланттар бар екен деген сияқты қарайтын болса сіздің резюмеге, онда сіз жаңа басқа нелерге қарағанда, кандидаттарға қарағанда қайсы тиімдірек жағдайда боласыз. Сол үшін егер NSDU-да оқымасаңыз, мысалы ең тиімді тәсілдердің бірі ол жаңа проекттер жасау, және кішірек болса да басқа компанияларда мысалы тәжірибе алу, ол өте көп әсер етеді деп ойлаймын. Және өзіңізге де жақсы болады. Индустрияда мысалы үлкен компанияларда, кішірек компанияларда жұмыс не қандай, мысалы қажет, қандай білім қажет, соларды біліп аласыз. Алгоритм және деректер құрылымы лид-код жерлерден басқа қалай, қай жерде практик? Сол лид-код пен хакерранк мен үшін, мен мысалы хакерранкпен дайындалған. Сол хакерранкпен дайындалып өттім интервьюдан. Бірақ оны алдында мысалы мен мектеп кезінен бастаған едім да есептерді шешіп. Сол үшін Codeforces деген сайт бар. Бірақ Codeforces деген сайтта ол көбінесе спортивное программирование арналған сайт. Сол үшін интервьюда болатын сұрақтар шықпайды көбінесе. Немесе интервьюда шығатын сұрақтар оңайырақ болады. А Codeforces-та кішкентай уақыттың ішінде тезірек шешетін сұрақтар кездесіп тұрады көбінесе. Google-да жұмыс істеу үшін айлап жылдап есеп шығаруға мында қалай айтсам, есеп шығару керек, ол өзіңіз үшін жақсы. Мысалы біріншіден кодингті жақсартуға көмектеседі, екіншіден жаңа ойлау қабілетіңізге жақсы болады деп ойлаймын. Жақсы. Айдап жылдап керек емес, күн мысалы неге байланысты, мысалы бір екі жыл ішінде түсем десеңіз дайындалуға болады солай. Бірақ одан бұрын сіз білу керексіз, мысалы позицияға байланысты. Кейбір позициялар кейбір тәжірибе болғаны қалайды. Егер джуниор енді ғана бастап жатқан неге карьерасын енді бастап жатқан адамдарға арналған позиция болса, онда тек қана жаңағы есептер шешу жету мүмкін и кішкене тәжірибе болса дұрыс. Бірақ егер жаңағы middle, senior деген сияқты позицияға өткіңіз келсе, онда тек қана есеп шығару жетпейді сізге. Одан басқа жаңағы басқа жұмыстар, үлкен проекттерді өткізіп өзіңіздің мысалы тәжірибеңізді көрсете алатын жағдайға жету керек. Қысқаша айтқанда алгоритм мен деректер несін құрылымын білу керек, және есептерді анда санда шешіп тұру керек. Өйткені қалай айтсам, ол разминка сияқты миыңызға. Одан мысалы ешнәрсе жоғалтпайсыз, бірақ өзіңізді жаңағы жақсы формада ұстап тұрасыз. Ә,
ол мысалы қалай айтсам жағдайға байланысты. Мында сұрақ pet project жасағанда алгоритмдерді пайдаланамыз деген қаншалықты тиімді деп. Керек жоқ жерге қойған дұрыс емес әрине. Өзіңіз ойланып көресіз енді мысалы осы жерге мысалы бір басында жай проектін өзіңіз жасап көріңіз. Кейін проекті қалай мысалы жақсартса болады деген сұрақ мысалы жағдай болса сол кезде ойланып көрсеңіз болады. Осы жерге осы алгоритмді қойса бола ма мысалы. Мен осы жерде әр мысалы яшықты бір бірден тексеріп жатырмын. Оны кішкене тиімдірек тексерсе қалай болады деген сияқты жағдай келетін болса онда әрине қойға болады. Бірақ көбінесе олар қатты қарамайды деп ойлаймын. Қалай жасалған, неткен деген сияқты бір қарап шығу мүмкін. Қандай проект қалай жұмыс істейді, мақсат неде деген сияқты, не қолданған деген сияқты. Бірақ терең өрмек деп ойлаймын олар жаңа әр проектке. Сөйлеу сұрақпен бұлайыншы түсесіз не қалады, тапсыра бергенге қалай қарайсыз, немесе 300 минимум. Бір жылда есеп шығарып, систем дизайн бір апта дайындалған жететін. Мұнда уақыт айта алмаймын, уақыттан бұрын сіздің тәжірибеңізге байланысты. Мысалы, кейбір адамдар мектеп кезінен уже программалау бастаса, оларға мысалы 6 ай жаңағы несін өзін формаға келтіру мүмкін жететін шығар. Бірақ кейбір адамдар 2 жылдай дайындалады. Есеп шешу ол бір және интервью собеседованиеге дайын болу ол екі нәрсе. Өйткені жаңағы айтқандай есеп шешу жаңа кодинг жасау ол интервьюдің қайсам жартысы ғана, қалған жартысы ол адаммен сөйлесу, жаңағы берілген мәселені талқылау деген сияқты заттар да бар. Сол үшін интервью мысалы собеседование өтіп тұру керек басқа компаниялармен. Сол кезде сіз білетін боласыз мысалы жақсы осы интервьюда мен осы жерде қате жасадым, келесі рет осы жерлерді кішкене басқаша жасау керек деген сияқты. Өзіңізді әр уақытта мысалы жақсартып тұруға тырысасыз. Сол үшін және әрине біріншіден нені өту керек, документ скрининг дейді. Сіздің резюмеңіз жақсы болу керек, сол үшін резюмені дұрыстап дайындау керек. Ең бастысы көп адамның қатесі сол резюмеге көп көңіл бөлмейді. Біріншіден резюме жақсы болу керек. Ол резюме өтпейтін болса, жаңа документ скрининг өтпейтін болсаңыз, ол сіздің жылдап дайындалған неңіздің пайдасы болмайды. Сол үшін оны да дұрыстап қарасаңыз болады. Бірақ ең бастысы қосымша тәжірибе және проекттер болған дұрыс. Өйткені сіз жұмысқа алғыс келетін адам көру керек. Қандай жұмыспен айналыссыңыз үшін қандай тәжірибеңіз бар, қандай нелерге, дәрежелерге жеттіңіз деген сияқты. Есеп шығару кезінде командалардың реттілігі немесе кезектілігі қаншалықты маңызды егер сақталмаса есеп. Ол есепке байланысты. Көбінесе бір кезектілік керек әрине. Бірақ сіз өзіңіз мысалы бұл уже неге байланысты, тәжірибеге байланысты. Егер көп деген есептер шешкен болсаңыз, сіз түсінесіз жақсы. Мен осы екі нәрсені ауыстырып қойсам, ең соңында еш нәрсе өзгермейді деген сияқты келе аласыз. Бірақ басынан бастап жатсаңыз, барын реттеп қойған дұрыс. И басқа бір беретін кеңесім, есеп шешкенде бірінші жай неге код емес, жаңағы дәптерге шешіп алсаңыз дұрыс болады. Дәптерге шешіп жаңағы компьютерге беретін әр команданы жазып алып дәптерге и соны кейін кодқа айналдырсаңыз ең тиімді деп ойлаймын. Әсіресе еңді бастап жатқандарға өйткені алдын ала кодтың структурасын жазасыз. Қандай мысалы берілген есепті кішкентай есептерге бөліп әрқайсысын бөлек-бөлек шешіп қоясыз и кейін оны бір үлкен қосып бір шешім жасайсыз соны.
сол үшін дәптер осы жағдайда дәптер өте тиімді болады. Біз мысалы енді бастағанда информатика сөйтіп үйреткен. Бірінші дәптерге шешіп алынар, сосын ғана код жазасында деген сияқты. Жаңағы черновик болады ғой, сол сияқты. Кандидат жасы 30 плюс болса жұмыс тәжірибеге көп қарайтын сияқты ма, әлде сол есебін шығарып берсем болды? Алдында айтқандай ол позицияға байланысты. Мысалы егер 30-дан асып та мысалы джуниор позицияға тапсырам десеңіз болады, бірақ ар жағынан мен білмеймін олар қаншалықты мысалы қарастыратын. Бірақ Google ден мысалы фан компаниялар неге қарайды ғой, престижға өздерін. Егер олар мысалы 30-дан асқан адамдарға көп алмайтын болса, оларға да үлкен минус болады. Сол үшін қарау керек деп ойлаймын, бірақ позицияға байланысты тапсыру керек. Егер жаңағы entry level дейді, junior, осы карьераны енді бастап жатқан адамдарға арналған позицияға тапсырсаңыз, тәжірибеге азырақ қарау мүмкін, бірақ тәжірибе әрқашан да керек деп ойлаймын. Так. Тағы да сұрақтарыңыз бар болса. Негізі ең бастысы не керек? Желание дейді ғой, өзіңіз ынтаңыз керек, ықыласыңыз керек. Осы мысал, осы сферада жұмыс істеймін, немесе осы түсінем деген. Сол үшін осы екі нәрсе болса, сіз уақытты да қанша қажет болса да, қанша көп болса да уақыт бөліп таба аласыз. Сол ең бастысы уақыт бөліп практика жасау көп нәрсен. Ол болмаса жаңа уақыт бөлмесеңіз дұрыстап бір нәрсеге жету қиын. Ол тек қана программированияда емес, тек қана IT саласында емес, любой мысалы музыкант болсын, қобызда ойнайтын, домбырада. Олар қаншама уақыт өткізеді практика жасап бір нәрсені. Мысалы, бұл мысалы IT саласында да солай. Ең бастысы уақыт бөліп отыру керек. Бір көті уақыт бөлгеннен кейін, мысалы 1000 сағат, 2000 сағат отырып шыққаннан кейін бәрімен де бір несін көресіз өзіңіз, результатын. Скрининг алдында рекрутер хабарласады ма сол процестің? Google-ға, Google үлкен компания болған үшін бүкіл процесс өте ұзақ уақыт алады. 6 айдай алуы мүмкін, кейбір адамдарға бір жыл алуы мүмкін. Фон скрининг алдында жаңағы не болады? Документ скрининг болады, резюмені қарайды, сіздің проекттеріңіз қарап шығу мүмкін. Сосын тәжірибеге байланысты, енді ең бірінші тапсырып жатсаңыз Google-ға, рекрутер звондап кейбір сұрақтар қою мүмкін. Осыны білесіз ба, бұл не деген сияқты. Ол фон скрининг сөйтіп жасағанда жаңағы жай тапсыра салған, мысалы кейбір адамдар резюмені өтірік толтырып тапсыра салады да. Сондай адамдардан құтылу үшін фон скрининг жасайды рекрутер. Егер бір нәрсе түсінетін болсаңыз, жақсы осы салада тәжірибеңіз болса, рекрутердің шалған қоңырауына оңай жауап бересіз деп ойлаймын. Болмаса онда ары қарай өтудің де қажеті жоқ. Қайта отырып дайындалу керек деген жағдай болады. Сол рекрутер звондап сұрағанда, қоңырау шалғанда көп прям терең сұрақтар қойылмайды. Жай сұрайды, мысалы граф деген не, мысалы осындай алгоритм қалай жасалады деген сияқты сұрақтар қою мүмкін. Егер осы сұрақтарды өтсеңіз, мысалы тәжірибе туралы да сұрақтар қою мүмкін. Осындай жерде қанша жұмыс істедіңіз, қандай проекттер жасадыңыз деген сияқты. Бірақ ол technical interview емес, кәдімгідей есеп шешетін. Сол үшін осындай басты білімге назар аудару керек деп ойлаймын. Литкод есептері қиындау сияқты емес па, оның есептерін шығару үшін?
ең басында қиын болады әр нәрсе, соны айтайын. Бірақ тырысып уақыт бөлсеңіз, бір есеп шешесіз, содан кейін екінші есеп шешесіз, сөйтіп сөйтіп басында мысалы күніне бір есеп, мысалы күніне мысалы бір аптада бір есеп болуы мүмкін басында, кейін бір аптада екі есеп болады, сөйтіп сөйтіп ақырындап соңында мысалы 100 есеп шығарғаннан кейін келесі келе жатқан есептерді шешу сізге уже оңай болып кетеді, өйткені концептін уже түсінетін боласыз кейбір сұрақтарды. Сол үшін басында всегда қиын, сол талпыныс керек, ақырындап шеше беру керек есептерді, егер жаңағы үлкен компанияларға тапсырып өтем десеңіз. Литкодта оңай немесе медиум дейді, изи немесе медиум жаңағы болған есептерді шешсеңіз дұрыс деп ойлаймын, өйткені интервьюда қатты қиын сұрақтар да сұралмайды, өйткені интервьюдің мақсаты сіздің мысалы өте қиын сұрақтар шешуді білу емес, онда жаңағы кандидаттың өзін несін білу болады мақсат. Сол үшін кішкене уақыт бөліп шығаруға тырысыңыз, болмаса бір адамды тауып жаңағы мысалы бір апта ішінде егер есеп шеше алмасаңыз, онда значит сіз мысалы бір нәрсе білмей жатқан сияқтысыз, бір салан бір тақырыпты сізге қайталап өтіп түсіну керек деген сияқты неге келу, шешімге келу керек деп ойлаймын. Мысалы егер жаңа бастап жатсаңыз программирование неде Стэнфордтың ба или бір жақсы университеттің CS50 деген несі бар курсы, ол әр адамға тегін, өзіңіз қосылсаңыз болады, қазір тексеріп көрейін. Гарвардтікі екен. Егер енді ғана бастап жатсаңыз, бұл ағылшынша, бірақ егер басқа жақтан ойлап қарасаңыз, егер мысалы Google сияқты фан компанияларға тапсырғыңыз келсе, ағылшынша білу керек, ол өте қажет. Сол үшін ағылшын тілінде көтерсеңіз дұрыс әр адамға. Егер осы курсты басынан бастап соңына дейін шықсаңыз, мында көп екен. Қазір осыны жүрейін. Осы. Осы курсты бітірсеңіз, ағылшынша тілінде, онда көп нәрсе үйрендіңіз деп ойлаймын. Сол үшін осыны қарап шықсаңыз дұрыс болады. Егер шетелде жұмыс істегіңіз келсе, ағылшын тілі мақсат. Мен осы ақырындап жинала берсек болады. Назарларыңызға үлкен рахмет. Жақсы сәттен саған да рахмет, осылай арнайы уақыт бөліп сақтауы түсіндіргеніне. Сол алда жұмыстарыңа сәттілік. Әмин. Сол жақсы, онда сау болыңыздар. Мына видеоның жазбасын YouTube-қа салып қоямын, кейін сол жерден тағы да қарасаңыздар болады. Сол басқа сұрақ бар ма? Соңғы сұрақ болса қойсаңыздар болады, немесе аяқтап. Несін сұраған? Мен осы жаңағы неге жіберемін, кейін едігеге презентацияны ма? Слайдтарды. Неге Телеграмға салып қоямын, чат каналға.
сол жақсы, жақтан да енді сұрасақ сәттілік болмаса. бәріне. Аха, жақсы, баршаңызға Ең рахмет. бастысы уақыт бөліп отырып талпыну керек. Уақыт бөлмесеңіздер, күш салмасаңыздар, вообще бір нәрсеге жету қиын. Сол үшін сабыр және сәттілік. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.